Сәлеметсіздер ме? Здравствуйте. Бүгінгі сабақта біз сіздермен күрделі сөйлемдердің бір түрімен танысатын боламыз. Сегодня на уроке мы познакомимся с вами одним из видов сложных предложений. Салалас, курмалас сөйлем. Сложно сочиненное предложение. В казахском языке, как и в русском, предложения делятся на простые, жай сөйлемдер, и сложные, курмалас сөйлемдер. Сложное предложение состоит из двух или нескольких простых предложений и выражает одну сложную мысль. Сложные предложения в казахском и русском языке делятся на сложно сочиненные салалас, курмалас и сложно подчиненные сабахтас, курмалас. Сложно сочиненное предложение. Итак, сложно сочиненное предложение салалас, курмалас сөйлем, как и в русском языке, состоит из независимых друг от друга простых предложений, которые могут связываться друг с другом как при помощи союзов, то есть жалғаулық, шылау, так и без них. Мысалы, например, көктем келді, күн жылынды. Пришла весна, стало тепло. Или же көктем келді де, күн жылынды. Пришла весна и стало тепло. Салалас, курмалас сөйлемдегі жай сөйлемдер өзара жалғаулықтар арқылы байланысады. Сложно сочиненные предложения, простые предложения связаны между собой с помощью союзов. Қазақ тілінде олардың 6 түрі бар. В казахском языке существует их 6 видов. Соның біріншісі ыңғайластық салалас сөйлем. Первый из них сочинительные сложные предложения. Олар және, әрі, даде, тате жалғаулықтар арқылы байланысады. Простые предложения в нем связываются при помощи союзов и к тому же. Мысалы, например, биыл жайлауда болдым және ауылдағы ағаларымның үйіне бардым. В этом году я был на Джайляу и поехал в аул к братьям. Екінші түрі қарсылықты сөйлемдер. Второй вид противительные сложные предложения. Жалғаулықтары бірақ, дегенмен, сонда да, әйтсе де. Но, однако, иначе. Мысалы, например, оның дауысы жақсы, бірақ ән айтуды жақтырмайды. У него хороший голос, однако он не любит петь. Үшінші түрі себеп салдар. Жалғаулықтары арқылы байланысатын күрделі сөйлемдер. Третий вид причинно-следственные сложные предложения. Жалғаулықтары сондықтан, өйткені, себебі, союзы. Поэтому, потому что, так как. Мысалы, пример. Биыл шөп қалың шықты, өйткені жаңбыр көп жауды. В этом году трава густая, потому что выпало много дождей. Төртінші түрі, четвертый вид, кезектес, последовательные. Жалғаулықтары бірде, біресе, кейде, союзы. То, то-то, иногда. Мысалы, пример. Балалар бірде футбол ойнайды, бірде өзенге барып шомылады. Дети то играют в футбол, то идут купаться на речку. Бесінші түрі, пятый вид, талғаулықты, разделительные. Жалғаулықтары не, немесе, әйтпесе, союзы, или, либо. Мысалы, пример. Біз барайық, немесе олар барсын. Давайте мы пойдем, или пусть они пойдут. Және де соңғы түрі түсіндірме, құрмалас сөйлемдер. И последний вид пояснительные сложные предложения. Бұл сөйлемдерде жалғаулығы жоқ, олар тек мағынасы арқылы байланысады. В этих предложениях нету союзов, они связаны между собой по смыслу. Мысалы, пример. Қорыққаны сонша орнынан тұра алмай қалды. Испугался так, что не смог встать с места. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. На этом наш урок завершен. Спасибо за внимание.